Жігіттің жақсысы дұрыс сөзге тоқтай білген, басқаны сөзіне тоқтата білген. Жаман әйел жігіттің тайдырады табанын, тар қылады заманын. Жақсы әйел жігіттің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын. Ары таза жігіттің жаны таза. Әйелдер әйелдер үшін киініп, өзара бәсекелестейді. Ол рас, бірақ егер жер бетінде ер адамдар болмаса, олар тіпті киінбес те еді. Түнде жүрген жігіт мықты болар, түнде жүрген қыз жүкті болар. Жаман болатын жігіт шегіншек келер, кедей болатын жігіт еріншек келер. Азамат жігіт ауырса, көңіл сұрар досы көп. Нағыз жігіт сүйген қызына қалай болса да қол жеткізеді, ал нағыз қыз сүйгенін қалай болса да өзіне қарата біледі. Жігітті жылы сөз ширатпайды, қатты сын ширатады. Костюм киген жігіт өзін салмақты, байсалды ұстауға тырысады. Бұл өмірдің жұмағы жігіттік шақ. Жетесіз жігіт ел қадірін білмес, некесіз әйел ер қадірін білмес. Қыздың қатаңдығы мен талап қойғыштығы бар жерде, жігіт нағыз еркек боп шығады. Көпті көрген ер жігіт көсем болар төселіп. Жер бетіндегі қыздардың барлығы да ер жүрек, намыс қой, адал жігітті армандайды. Және сондай жігіттер үшін бәріне де барады. Өйткені өмірдің мәні махаббат. Өнбейтін дауды өспейтін жігіт қуар. Нағыз жігіт аз сөйлейтін жігіт. Қызға қатты күлудің қажеті жоқ. Жігітке оның жымиғаны да жетіп жатыр. Ақылды жігіт жұртқа жақсылығын шашып жүрер, және қылған ісін көпке жайып мақтанбас. Арлы жігіттің киімі нашар болса да, кеудесі алтын болады. Қыздың пәктігін бұзып, оны тастап кеткен жігіттер, істеген ісін мойнымен көтере алмайтын нағыз сорлылар. Бір жігіт бар еңбекқор жанары бек, қамқор жүрек қоғамда дара жүрек, білім іздеп талпынып бір тынбайды, бейнет түбі зейнетім бағады деп. Көп білсе де өзін ақылды етіп көрсетуге тырыспайтын жігіт мақтауға лайық. От түтінсіз болмас, жігіт мінсіз болмас. Жаман жігіт езбе болады. Жақсы жігіт ел жұрттың қаласындай, жақсы әйел әмме жұрттың анасындай. Жақсыға ешкімнің де жаттығы жоқ, көреді бәрінде өз баласындай. Ей жігіттер, ер жетсек те біз бүгін, түсінбейміз жаны нәзік қыз мұңын. Қызғаныштың қызыл өртін өршітсек, айыпты ма айтпаса олар шындығын. Майда бол, жігіт болсаң тал жібектей, жақсы емес қатты болу тікенектей. Ғылымнан болсаң дағы ұшаң теңіз, пайда жоқ өз халқыңа қызмет етпей. Үйленіңдер жігіттер, жайланыңдар, темір қазық некеге байланыңдар, ақылы мол әкеге айналыңдар, депутат боп сенатқа сайланыңдар. Түйе мойнын тұз кесер, жігіт мойнын қыз кесер. Ер жігітке бақ қонса, дұшпаны да жағалар. Басынан бір күн бақ тайса, жабылып бәрі табалар. Ер жігіттің екі сөйлегені өлгені. Бойдақ жігіт жұрт күйеуі. Болатын жігіт епшіл, болмайтын жігіт кекшіл. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған. Жомарт бергенін айтпас, ер айтқанынан қайтпас. Ер азығы мен бөрі азығы жолда. Мал қонысын іздейді, ер жігіт туысын іздейді. Ердің жақсысы елмен ойласады, әйелдің жақсысы ерімен ойласады.
Адам болатын жігіт алдымен өз нәпсісін билейді, содан кейін ауылын билейді. Ауыл билеген аймақты билейді. Ел болатын жігіттер ел намысын жыртады, ел болмайтын жігіттер елін ұрлап құртады. Алғыр жігіт ақылына қарай іс қылар, олақ жігіт оңай жұмысты күш қылар. Қойдан қойдың несі артық, қол басындай ет артық, ерден ердің несі артық, ойлап тапқан сөз артық. Емен ағаштың иілгені, сынғаны, ер жігіттің екі сөйлегені, өлгені. 30-ың да орнында тұрып қалмас, келіп қалар артынша 40 жалғас. Ол кезде оған үйлену оңай болмас, күле қарар балалы талай жолдас. Қыздың сұлулығын емес, жүрегін сүю барлық жігіттердің қолынан келе бермейді. Дені сау болудың жалғыз жолы жегін келмейтінді жеу, ішкін келмейтінді ішу, сонымен қоса істегін келмейтінді істеу. Егер айтатын сөзің болмаса, шындықты айт. Айғай-шу ештеңені дәлелдемейді. Жұмыртқалаған тауық көбінесе кішігірім планетаны туғандай қоқылдайды. Банкир бұл күн ашық күні қол шатыр беріп, оны жаңбыр жауған күні қайтаруды талап ететін адам. Достық үзілмейді, үзілсе ол достықтың болмағаны. 14 жасымда менің әкем ақымақ болатын, зорға шыдайтынмын. Жасым 21-ге келгенде әкемнің 7 жыл ішінде қалай ақылды болып кеткеніне таң қалдым. Бір нәрсені енді жасамаймын деп уәде берсем болды, сол нәрсені жасағым келеді де тұрады. Егер мен байысам, тек қана кітап сатып алар едім. Аз да болса, өз ақылың болсын. Балалар тәрбиесін үлкендерден бастау керек. Достарыңызбен қарым-қатынаста болған күшті, ал дұшпандарыңызбен араласу пайдалы. Достар, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздермен өте қызықты ақпараттармен бөлісетін боламын.